Иңізге яқшылық бағыл қараушылар, етерде Қарашай Шеркеш өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соң қабырлар. Яңғыларда бізім қаралымызда тұғыра эфирде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов яшаушылардың сорауларына яуаплады. Ноғай Мырза, белгілі ямағат политикалық әрекетшісі, революционер, әскер басы Ахлау Ахлов 130 ясына толай ағыды. Ноғай районының оқушылары мерекеші язушыларға бағысылаған амалламады туған тілде озғардылар. Яңғыларда бізім каналымызда тура эфирде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов яшаушылардың сорауларына яуаплады. Толық хабар алдыда беруде. Узған емада Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов Қарашай Шеркеш өкіметлік телерадио компаниясының тура эфирінде яшаушылардың сорауларына яуаплар берді. Сатиярымның ішінде регионның басшысы 46 сұрауға яуаплады. Саулай ара тура эфирге 300-ге юқ сұраулар түскен едилер. Сұраулардың көбісі еңді өткір мәселелерге, денсаулықты сақлауға, білімлендіру, спорт, мәдениет тармақларының өрленуіне, социалық инфраструктурасын өрлендіруге қаратылған едилер. Рашид Темрезов өзінің сөзінде игі хабарларды да айтты. Олардың бірісі бір елдан республикамызда Юма мештің ашылуы болды. Сонымен біргесіне бұл ашылуға республиканың басшысы бар яшаушыларды шақырды. Мы запланировали 1 марта, ровно через год, 1 марта 2022 года, открытие нашей соборной республиканской мечети в городе Черкесске. График производства работы я сегодня посмотрел, что-то поменял, что-то утвердили. Но от 1 марта мы собираемся официально открыть, куда я приглашаю всех наших жителей и гостей нашей республики. Білімлендіру тармағын сұрауларын тергей келіп, 2021 елда туған тілден учебниклердің баспадан шығуын өстірмеге қараланатаған ақында да білдірді. У нас в плане работы Министерства образования, ну и правительства Карачаево-Черкесской Республики на текущий год, на 2021 год запланировано издание учебников родного языка для 6-7 классов, ну и хрестоматии для 11 классников. И этим самым, с учетом того, что мы 1-4 класс закрыли, 1-5 класс закрыли, мы в этом году полностью все классы закрываем, и у нас будут учебники по родному языку. Көплеген сұраулар республикалық муниципал районларының өрленуіне қаратылған еділер. Ол ем еллардың түзетілуі, парклардың құрылысы, ем әлбетте судың сұрауы. Регионның басшысы көплеген ісілер федералық тұспарлы программалардың таралтылуымен байланысты екенін белгіледі. Айтпаға 2019-2024 елларда республикада таза су деген федералық проекті таралтылады деді. Оның қалыбында 2020 елдан бері 4 объектің құрылысы бардырылады. Олардың кесегі бұйыл қалғаны 2022 елда бажарылақлар. Тағы да бір сорау, яс әйел деген проектін таралтылуы, тез арада шеретте тұратаған 77 яс әйелдер, яшарлық мекандарман, әжетсенеклер, сонымен біргесіне республикалық финансылаудың үлісі де қосылақ. Тура эфирге ашықланмай қалған сұраулардың барысы, айрым тергеліклер олардың ары бірісіне толы яуап берлік деп белгіледі Рашид Темрезов. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соң хабарлар. Утайның 25-сінде Ноғай Мырза, белгілі ямағат политикалық әрекетшісі, революционер, әскер басы Ахлау Ахлов 130 ясына толай ағыды. Түні өңірде Ноғай район администрациядан ем Черкес қаладың елшілері батырдың естелігін йоқлап, шынты ем ер-егітті яны ескерділер, хабарлайды Рабет Кокова. Ноғай Мырза, белгілі политикалық әрекетші Ахлау Мусович Ахлов, Қарашай Шеркеш республикадың, қыралымыздың, ноғайымыздың тарихына беркіп кірген инсан. Ахловтың тек 28 ясында башкир дивизиясын башылағаны, оны қайдай әскершілік білімлігі, қайдай сұлыплы ұйғынлаушы болған, қайдай ұста әскершілік өткірлігі бар екен білдіреді. Ахлау Ахловтың асыл ақында айтқанда, ол Ноғай мырзалардың сыйлы тұқымынан, ол Эдігедің тудықларынан.
Узақтағы 1916 жылда ол патша әскерінің штабс капитаны болған. Ама революциядың бірінші шақларында Ақлау өз ой қарасыларын түрлендіріп, қара халыққа тынышлық игім насып лияшау әкелуші жолына түсіп, революционерлердің сыдрасына кіреді. 28 жасында оның башқылаған башкир дивизиясы Полтавадың қасында белгілі Деникиннің дивизиясын уатқышылап еңген. Ахлау, Ахлау, юбилей 130-летия, которое мы отметили в этом году, это на самом деле был выдающийся человек, причем выдающийся не только как общественно-политический деятель, но и как военачальник. К сожалению, в советское время мы о нем говорили немало, но говорили только о его жизни в советские годы. А на самом деле, к моменту установления советской власти, он уже был сложившимся человеком, имел богатую биографию, в частности, богатую военную биографию. Надо сказать, что род Ахлавых, которому он принадлежал, известный княжеский ногайский род, который был связан династическими браками с большинством княжеских родов. Ахлав получил вот за этот год с сентября 2014 года по осень 1915 года он получил орден святого Станислава третьей степени с мечами и бантом, он так назывался, это означало, что именно боевой орден, и святого Станислава второй степени. Он также получил орден святого Анны третьей степени. То есть, таким образом, всего за год боевых действий, в которых ему довелось участвовать, он был награжден 5 раз. Это очень высокий показатель для офицера того времени. Конечно же, не буду сейчас лукавить, наверное, были офицеры, у которых было и больше наград, но это был, на самом деле как бы подтверждало его и личный героизм, и умение командовать своим подчиненным в годы войны. Туған яқыларына қайтқан соң Ақлау белгілі ямағатшылық құлықшылары Умар Алиевпен, Дауд Бутякуловпен, Якуб Балахоновпен, Магомед Санглибаевпен бірге Қарашы Шеркеш автономиялық областын түзуге көрнекілі қосымын еткен. Сол елларда Ақлау Ақлавтың зегенлігіне, өткір ақылына, білімне сый беріп, оны бас деп областымыздың прокуроры, сон Қарашы Шеркеш ерінің әскершілік комиссары етіп, йоғары іс орынларға беркіткенлер. Ахлау Ахлов экономикадың, культурадың, халқылар ара татымлықты өрлендіруген беркітуге көп күшін салған. Ама оның күншілері де, яулары да аз болмаған. Ені сол нәлетлер туылма Ақлау Мусавичтің еткен ісіне орау болып, оның мырза тұқымынан екен штабс капитан болған қайта-қайта айтып шағыстырып тұрғанлар. Сол елларда Ахловты Қазақстанға командировка айвередлер. Бірнеше еллар ол онда да йоғары іс орынларда әрекетлейді. 1936 елда Ахлау Ахлов туған юртына қайтып келеді. Ама арасы көп кетпей, Ахлау Мусавичті халықтың яу деген оғырсыз атты тағып, 1937 елда 16 июнде өлтіреділер. Ахлау Мусавич ноғай халықтың арасынан айтылған адам болған, революцион заманында көп ярдам еткен, советский власты түзбеге құрып, мұна республикада туы, Петроградты защит еткен, Поволжияда власт советовты түзген, Казахстанда шлеген көп. Сонадан себеп, ноғай радан бек знаменитый адам болған ол заманда. Я являюсь потомком Ахлау Мусавича. Это мой дедушка. Я очень горд, что я являюсь наследником такой фамилии. С гордостью ношу его. На данный момент занимаюсь поисками информации любой по его жизни, что и как происходило. Посещаю различные архивы, навожу справки. Хотел бы в будущем выпустить книгу про него, так как он достоин этого. Ахлау Мусавич Ахлавтың ақында толы беруді бізім келейік берулерімізді қарама болас. Рабиат Кокова, Руслан Харченко, соңы хабарлар. Балалардың праваларын яқылау әлігі ямағаттың бас есебі болады. Онымен қаршегет аныларын санына қоршалау өм попечительство органы болады. Олардың ысы ақында бізім алдыда сюжетімізді қараңыз.
Куанышлы балалық толы имнасыплі айел, яныплы ана, бауырна басқан ата, бұ көрініслер имнасыплі яшадың нышанлары. Екінішке біргесек балаларға ол тек мұрат болып қалады. Ноғай районы бойынша ясы етпегенлердің праваларын қоршылау органы, өз үстілерін сол балалардың яшауларын игілендірікке қаратадылар. Елбетті Ноғай районында, басқа районларда елуіп, сол балаларға ясы етпеген балалар учетта тұрадылар орган опекиде. Олардың саны сөйлі заманда 28. Сол 28-дің ішінде бар балалар, үксіз балалар, аталар, аналары, правалызларынан тайдырылған балалар, приемный семьяда балалар, сол категориялар керелер менен орган опеки соларман кулуға темеді. Школлардың социальный педагоглары айтадылар, келіп айтадылар, или телефонмен айтадылар. Айтадылар, қоңысылар білдірмей боладылар, сонда дей ситуация түскен балаларына қынан. Онан соң КДН-нен айтпа боладылар, ПДН-нен айтпа боладылар. Біз сонды сигнал естек, барып соғырдан үйінде тергеліп қарап, семьяларын, состоянияларын қарап, қайта шайтанларын учетқа аламыз. Предварительный опек айтпай боламыз, сонда дей осал боладан айылырге барсақ. А мне бірінші шеретте балады тербеламаға алатын айелдерді кімдер қаралады? Елбетте қардаш қауымдар қаралатын болсын, қардаш юг қардашлар. Юг қардашларға бәсті привилегия оларға беріледі. А потом, если олар бұмайтамысы біраз ерек қардашларға беріледі. Көтере онды яқлары ек болса балалардың детдомға береміз әкетіп. Оны соң уже алғысы келген адам балады алады сонын детдомнан алып үйінде асырайды. Аналық капитал бар, не бар, онды ерде яшарлық мекан алғанда неткенде балалардың праваларда нетпе болады. Кемшілетпе болады балалардың праваларын. Оларды қалай қарайсызды, оларды болдырмас үшін незатылар қадиям олар өтесізді? О, вопрос, мені сөйлеу заманда, бек основной вопросы саналан бізде, потому что сөйлеу материнский капиталмен алған балаларға берілген меканларды, ата-аналары сатамыз деселер, орган опекиден разрешениесіз болмайды бір неді ондай процедурады етіп. Сон үшін әйелдерден керек қағытларын жиып, әкеледілер балаларға бізәмен басқа мекан таппай, оларға разрешение етілмейді. Олар да несін көрістіп бізге. Әкеліп көрістіп егер плюс ау документлерін, что балалар мекансыз қалмайдылар, кеніші болмай. Болған затларынан. Сонда дей қағаттарды түзетіп әкесілер, от әне соламанда мен постановление готовить етемін, ғылағадым. Сонымен разрешение беріледі оға. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соң хабарлар. Сөйлі болса, бүгінгі күн әлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бұл Науруз айының 15-інде Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында кеше 1 градус, күндіз 6. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеше ауа 1 градус, күндіз 4. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Внимание! Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Садово-огородный центр «Симбат» предлагает все для весенней посадки. Семена, удобрения, укрывной материал – средства для весенней обработки сада. Ждем вас по адресу Черкесск, Балахонова, 70. Телефон 21 70 71. Биберленд. Миру сыр.
Срочно продается офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором, ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге Ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге боласы. Перенестись во времени просто. Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Мой дед, кубанский казак Михаил Иванович Еремеев, был... Моего прадедушку звали Алимурат Узденов. Моя прабабушка славилась в родном ауле как искусная швея. На Кавказе в каждой фамилии есть почтенные старики. Они всегда готовы рассказать о своих предках, людях, прославивших род. А в домашних архивах, старых альбомах и бабушкиных сундуках наверняка еще хранятся фотографии, документы и семейные реликвии. На основе этих воспоминаний и документов мы вместе с вами создадим документальный фильм, который станет частью исторического наследия вашего рода. Обращайтесь, мы всегда вам рады. Ноғай районының оқушылары бұйыл өз мерекелерін белгілейтаған язушыларға бағысланған конференцияды басынан соңына дейін туған тілде ұзғардылар. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметова репортажында. Бұ амалама бізім балалардың ноғай тілінде қалай сөйліп, ем оқып білет аңларын аян көрсетті. Амалама мерекеші язушылар деп аталған еді. Ем әр оқушы, бізім арамыздан тайған сыйлы язушылар, шайырлер Айдемир Мұрзабеков, Баубек Карасов, Ашым Сикалиев, Бәтір Байысов, Тайбат Керейтова, ем бүгінде язушылық әрекетлерін белсінді бардылан Беке Кулынчакова, Мұрат Авезов, Емау Каракаев, Фарида Сидахметова ақында қызықлы ем терен мәнелі білдірулер еттілер. Конференцияда ұйғынлаушылар ем ергізкенлер, Еркіншахар орта мектебінің ноғай тілден оқытушылары, ем олардың оқушылары. Әлбетте, бәрі балаларды бірдей болып туған тілде егі сөйліп, ем оқып білмеселерді. Районда бірінші ере басынан соңына дейін ноғай тілде ұйғынланған амалама олардың ұмтылысларын ем зейінлерін көрсетті.
Икон халк орта мектебінің оқушысы Рената Итляшева, Дағыстан Республикадың сыйлы язушысы Беке Кулынчакова-дың өнершілігіне бағысланған білдіруін бек қызықлы еммән әлетіп әзірлеген. Беке Исхаковна Кулынчакова 1946 жылдың 11 августында Едіге ауылында туған. Ол бұйыл Беке Исхаковна 75 ясына толаяқ. Ол мектепті құтылғаннан соң Буйнакстегі педучилищеге түседі, емоны етімісілі құтылады. Бірнеше ел мектепті құтушы болып істейді. Бірінші хабарын 1967 жылда Шөлік Маяғы газетасында баспалайды. Соң 1969 жылда Дагестанский пединституттың филология факультетіне түседі. Институтта оқан заман ішінде ол бір айелді МКазбек повестлерін баспалайды. Беке Кулынчакова белгілі Дагестан язушысы М. Шайыры. Ол ноғай адабиятына, М. аданиятына номай қосым етеді. Ұзлызнан район мектеблерінің оқушылары Муслим Баракаев, Айгүл Казакова, Фатима Рамазанова, Бэла Хапиштова, Али Кумратов, Рахим Кубеков, Самира Баисова, Лиана Усейнова, Эмилия Баисова оқытушылармен бірге әзірлеген құлықларын көрсеттілер. Олардың алдында сыйлы қонақлар шығып сөйледілер. Саулай дүнияда, ер жүзінде, бұнсы туған тілдің, туған литературадың, әрбір міллет өзінің, мені бұғын дейтаным ту, бұл 21-інде саулай дүнияда сонды байрам. Ден радных языковты бізді де, мені Ресейде, олда сонды бір икон, мінадай амал-амалар, нелер сонды мероприятелер, озадлар түрі. Карачаевске де сөйле декада барады, адных языков деп. Москвада икон круглый стол болды. Со круглый стол да, Ерусты Ассамблея народов России деп. Сонда бекоп, ян яқтан, ну, саулай мына органы власти деп айтадылар да, Госдума, Совет Федерации, президенттен, правительстводан, министерство образованиядан, онан соң фондлардан, 160 көп адам зорин ерісті. Соны біз де онлайн деп, онлайн мен де сонда қатынастым соны еді. Бірер балалар бек ару, тура айтадылар, сөздерді айтадылар. Біреулер біраз қишайтып айтсалар да, тек айтсынар. Со шалысулары, ұмтылыслары болсын. Сөйте-сөйте үйренерлер. Со үйрек. Юроклерінде соны ғай тіл сақлансын. Білкі бүгін білмесе ертен білер. Міні мұна сосы балардың ішінен мен мұны екіш адамды өзіме, өзімше мұны сайлапты алдым. Мұны әзір журналисте болмаға болақ, дикторда болмаға болақ. Мен біреуді кемсітіп, біреуді мақтап айтқым келмейді. Ама мұны муслим, Баракаев муслим. Әп мәзір тұрған уже телеведущий да болмай боляк, журналист да болмай боляк. Бүгінгі амаламада қатынасатан барыңызге де мен біріншілей район администрациясының басшысының Мұрат Азаматович Хапиштовтан атынан өзімнің атымнан да хош көремін, салуыңызды разылығымызды білдіремін мынадай амалама болатанына. Біз бейкен маңы бермеге керек біз тілімізге. Мына құрым мынай бүгінгі күнде ту. Бір екі жыл артта мынадай күнде біз ететан заманда амалымады. Айтқан ек, міне бізде сезімлі абыт болған, бізім ноғайша орысша сөзлік шыққан, үйренеміз ноғайша деген дисклер шыққан Капаевтың. Соның үшін бізде қозғалақ бор, бізім қинайтан сұраулар тілдің ақынан деп ойланған ек. Мен кетті почти үш жыл. Со ана заманда біз қайғырып, сожаление, кәрлеп ту. Өкініш болып, сонда сөйлейтін сөзіміз міне бүгінгі күнде де со айтылады. Көрем біз міне яслардың шыққан яслар шалсадылар, міне яуқа міне бүгінгі күн шалсадылар. Ноғай шоқылары айтқылары келеді, еткергілері де өзлерінің ойларын. Тіл үйренмесе қиын болады.
сөйлемеде қиын болады, құрауларға ту, бізге өзімізге де, мен таза ноғайша көтер салой ойымды айтырман десем өтірші ойлақпан. Нұршалсаман айтпа. Сосындай амал-амалар ие озғарылсалар, бізім балалардың туған тілді игі білме ұмтылысылары өсөр деген ойды бәрі иылғанларды беркіттілер. Конференциядың соңында саулай оқытушыларға, ем оқушыларға икон разылық білдірілді. Қатынасушылар сыйлы грамоталармен сауғаландылар. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Адылхал қауылының әсілі яшаушысы Айсе Керейтова көп балалы әйелдің анасы. Оның 22 иені ем бір неше еншер бар. Әйелді балалар тербиялау ұсталығын ол тек өзі игі біліп қалмай, келінлеріне де үйреткен. Сол ұсталық пан ол бізім корреспондент Фарида Сидахметова манда бөлісті. 88 ясына толған Айсе Абай Керейтовадың әсі, сондайды таза Эмберг, ол бізім озған өмірдің ортаншы иыларын тол, күніні дейм есінде сақылған. Екі қыздың ем үш олдың анасы, ол бәрі балаларына да йоғары білім беріп, игі тербе алап, яшау елына салған. Өзінің сыйлы басыман, ол сөлі олы Аминның емкеліні Нинадың қолында яшайды. Емкеліні мен қайдай татым болып яшайды анақында бізге хабарлады. Ноғайда сөз бар, өлідің қайғысы бір қайғы. Тірідің қайғысы мың қайғы деп. Шүкір Аллаға тіріден қайғы көрмеймін. Аши өлгенімді есімге түсірсем, қайғырған дейтемен, оқытқан дейтемен, еруімді босатқан дейтемен, сөй бір. А деп, тірілерден қиын көргі жоқпын. Сау болсын, өстіргім балаларымды. Кеншегімді мені студент болып келді. Икон ұлымдықы да студент болып келді. Оларды сіз студентсіз, яда заводшыңға көшіңіз деп айтпадым. Оларды оқытыңыз. Оларды веше образование алдылар. Нагеншегім диплом алып кейін заманда сау болыңыз ма, диплом алдырдыңыз деп, бек разы деп, Нина бек нетті. Бастап құлыққа кіріп, зарплат алып кейін заманда да қайнатасына, қолына сәхет. Бір шампанский, папа, нау мен перің зарплатымнан саға деп әкеліп қолымға ақшасын сатып. Сөйтіп, нәген шегім, сөйтті, о, сау ол айтты маға. Бүгін да айтады, бүгіші да айтады, сау болсын. Сау болсын, өзі да сау болсын. Өзінің анасы да әрі учительницет қарамза еді анасы. Аши яслай өлді ода. Аши, мен де сөйтіп білемен өзімді. Қойсы аналық етейім соға деп, өзі де мені аңлайды. Аңлаймыз, өпші елік табамыз. Алла шүкір. Алла шүкір. Біз барған күн Айсе Абайда қонақта оның кішке еншерлері бар еді. Балалар үйде болғанлары әрдайымда икон қуаныш. Олар әдемге күш береділер, дейді Айсе Абай. Ем яшауында қайғылар да көп болған болсалар да, ол бақтысына ем Алла Таала өз разылығын білдіреді. Тең юқ, қардаш қауым берекет берсін сыйлайдылар. Бүгінде бүгінде сыйым бар. Құдайға құрманы болайым. Айтамын, маға со сыйды бердірген Аллаху Таала. Аше. Ақам көп затын алғанмын. Көп зат үйреткен ақам. Ана да болған, ата да болған. Бек разыман атама да. Хазяйымға да, яшауымға да разыман. Айсе Абайдай егіт бекелер бізім халқымызда аз туыл. Ама әрдайымда оларман елғысқанда сосы бекелердің ақыл балқылықларына, әдемшілігіне, құлық сүйерлігіне сұқланмай болмаймыз. Алла Таала оларға ұзақ өмір берсін. Фарида Сидахметова, Мұхаммед Ашыбуков, соңғы хабарлар. Бал қараушылар білдіру бөлігі осы өзберуін бұттырды, ноғай бөлігі өзберулерін яны бартырайық. Мен босым сізден келей күймады имам аласамын, яқшылықпан қалыңыз.